утиль алым алынсын, шетелден әкелген көліктерді тіркеу бағасы түссін. Осындай талаппен елдің бірқатар өңірінен үкіметке бейне үндеулер жолдануда. Бұл мүмкін бе, жоғардағылардың жауабы қандай? Ескі көлік иелері неге алаңда отыр? Армысыздар, эфирде «Эконом Тайм». Бұл үндеуді Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаға, және Қазақстан Республикасының премьер-министрі Олжас Бектенов мырзаға, және де өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Бисембайұлы Шарлапаев мырзаға. Біз өзіміздің адал еңбегімізге шетелден әкелінген көліктерді кедендік рәсімдерін төлеп транзит номермен жүрміз. Қазақстанда утиль алымы мен алғашқы тіркеу алымы тым жоғары. Сол себептен қазақ номер ала алмай жүрміз. Статистикаға сүйенсек, Қазақстанда 5 миллионнан аса көлік бар. Мамандар есебінше оның басым бөлігі ескі, ал жаңасын алу мүмкін болмай тұр. Оның бірнеше себебі бар. Ел үкіметі 2013 жылдан бастап Евро 4 санатына жатпайтын көліктерді тіркеуге тыйым салғаны белгілі. Тура бір жылдан кейін Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына және Еуразиялық одаққа мүше болды. Қос ұйымның ережесі бойынша шекарасып келген көліктерге экосалық салуды бастадық. Анығын айтсақ, экс-президенттің кенже қызына тиесілі оператор Роб жылдар бойы жинап келген утиль алымымыз сол. 2016-тан бері автоқұнына жетіп қалған алым кесірінен ешкім шетелден машине әкелмейтін болды, ал көшеде жүрген азын аулақтың бағасы аспандап шыға келді. 2016 жылдан бүгінге дейін кәдеге жарату төлемі түрінде түскен ақша қаражаттың көлемі 691,9 миллиард теңге. Алынған қаражат Қазақстан Республикасының қолданысындағы заңнамасына қатаң сәйкестікке жол салды. Атап айтқанда, отандық автокөлік өндірушілерге 338,9 миллиард теңге мөлшерінде кәдеге жарату түріндегі бұрын төлеген қаражаттары қайтарылды. Экологиялық мәселелерді шешуге 102 миллиард теңге және салықтарға 49,1 миллиард теңге жұмсалды. Бүгінгі таңда қаражат қалдығы 2-деңгейлі банктерде. 2022 жыл Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешев. Үкімет қарапайым халықты бұл алымды кейін тозған көлігіңді өткізіп ақшаңды аласың деп жұбатты. Алайда роб операторы астындағы жалғыз тұлпарын утилизацияға тапсырғандарға 210 мың теңге төлеп, ал сырттан көлік алып келгендерден орта есеппен 2 миллион 500 мыңнан сыпырып алып отырды. Осылайша жаңа Мерседес, Субару, Ауди міну қол жетпес арманға айналды. 2020 жылғы рапчитері бізді қазақ қылдыру үшін 4,5 миллион теңге кетеді. Енді мына қырғыз бауырымыз тұр, содан сұрап отым. Қырғыз. Тоғандар, бізде рапчитері 2020 жылғы растаможкасы, анам қырғыз номерменен қылыш, 3500 доллар кетеді, груба. Растаможка полный Қырғызстанның номерменен 3500 доллар кетеді. 3500 доллар кетеді. Аха, бізде Қазақстанда 10 мың доллар. Сонда растаможка қанша болады? Доллармен? Растаможка 3000 доллар кетеді, 2020 болса, егер 19 болса, 2600 доллар, 400 доллар разница. Утиль первичка? Первичкасы менен, первичка бізде утиль деген жоқ. Халық о баста бұл салық 90%-ға төмендесе деп сұрап еді. Содан утиль алым 2022 жылы 50%-ға түскені белгілі. Сол жылғы есеп бойынша жеңіл автомобильдердікі 229,725 теңгеден 1,761,225 теңге аралығында болды. Ал белсенділердің ұсыныстары қабылданса, бар болғаны 50-350 мың арасында болар еді. 50%-ға түскен болатын. Енді 770 ол бұрын миллион жарымға жуық болса, қаз 770 мыңға түсті, 764 мың, банктың комиссиясын бәрін қосын 770 мың болады сол. Ол енді 50%-ға түсіргенің өзінде де 770 мың былай қарап тұрсан, оны аяқшы емес қой. Әжептеуір мәшіненің несіне қосыла береді да ол себестоимостьна. Сол себепті біздің нарықта машинаның бағасы шарықтап тұрған соғанда байланысты. Жаңағы первичный постановление на учет дейміз. Оны МРП-дан отвизать етсек, өкіметке сондай бір не болса, халыққа бір қарасқаны болса деймін да. 2022 жылдың 18 қаңтарынан бастап утилизациялық алымның операторы Жасыл даму акционерлік қоғамы мекеме толығымен Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігіне қарайды. 2012 жылы 26 шілдеде үкімет қаулысымен құрылған ұйымның негізгі қызметі қоршаған ортаны қорғау. Акционерлік қоғам әкімшілігі мәліметінше 2023 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша қоғамның жарғылық капиталы 150
58 миллион 203 мың тенге. Жасылдаму акционерлік қоғамының қазіргі басқарма төрағасы Ержан Сәрсенбай. Төрағаның 4 орынбасары бар. Елімізде 100 мыңға жуық көлік утилизацияланған. Мұндай мәліметті осы аптада Жасылдаму компаниясының өкілдері мәліметті. Сондай-ақ басқарма төрағасы көлігін елден алып кеткендер кәдеге жарату алымы үшін төлеген ақшасын қайтарып алуға құқылы екенін айтты. За несколько лет мощность завода, который стоит в Караганде, он увеличился. Начинался, по-моему, с 30 тысяч машин. Бірнеше жыл ішінде Қарағанды қаласында орналасқан зауыттың қуаттылығы артты. Ол 30 мың көліктен басталды. Кейін ол 50 мыңға жетті. Роб операторларының функциялары жасыл дамуға берілген сәттен бастап, бұл жұмыс жүзеге асырылмады. Өйткені біз белгілі бір уақыт ішінде роб операторларының қызметін сәйкестендірдік. Бұрын ол жеке компания болса, қазір мемлекет меншігінде. Бұқаралық ақпарат құралдарында елімізде утил салыққа қарсы 300-ге жуық топ құрылған деген ақпарат бар. Өткен аптада олардың белсенділері өнеркәсіп және құрылыс министрлігіне барып талаптарын айтты. Бірқатар ұсыныстар болды. Ол ұсыныстардың қабыл алды қазіргі таңда. Соны амандық болса осы аптаның соңына дейін өз министрлік тарапынан қарастырып, қай жері келеді, қай жері келмейді деген сияқты сондай бір нақты жауабын айтамыз деген қалды. Ал өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің баспасөз қызметі шетелдік көліктерді әкелу кезінде бастапқы тіркеу және қайта өңдеу алымдарының мөлшерлемесін төмендету ұсыныстары талқыланғанын мәлімдеді. Кездесуде қатысушыларға тарифтерді төмендету қазіргі уақытта қарастырылмайтындығы, ал шетелдік автокөліктерді тіркеу кезінде төлемдердің болуы техникалық регламенттерге сәйкес келмейтінін, көлік құралдарының импортын шектеп қана қоймай, сонымен қатар жинақталған қаражатты отандық автокөлік өндірісін дамытуға бағыттау мақсатында қабылданғаны түсіндірілді. Қазақстан Республикасы өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің баспасөз қызметі. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазір бізге скайп желісі арқылы автосарапшы Алишер Асабекұлы байланысқа шықты. Кеш жарық. Кеш жарық. Утиль алымды алып тастау туралы халықтың талабы өдеп барады. Бұл мүмкін бе? Қараңыздар. Бұған дейін алдында бір подпис қол жинаған кезде бұл 50% азайтылған етін утильді алымы. Бірақ бізде утилдік алымнан бөлек алғашқы тіркеу және де НДС секілділер 1,7 миллион ретінде өте көп қалтаға ұратын бізде алымдар бар. Алғашқы жарнама тіркеу НДС-і бар, оның сеткасы бар, сол секілді олар өте көп. Бұны неге ала алмайатын бізге түсініксіз. Бұл Европа елдерінде жоқ және де өзіміздің жаңағы көршілес бауырлас қырғыз елдерінде ондай утилдік алым деген жоқ. Бізде мысалға жаңа көлікті шетелден алып кірген 3 жылға сәйкес келетін көлікті тіркеу шамамен 10 мың доллар, 12 мың долларға келетін болса, ал мынау қырғыз бауырлас мемлекетте, қырғыздарда оның толыққанды рәсімдеу, өздерінің ұлттық нөмірлерін алу оларға ары кетсе 3,5-4 мың долларға келеді. Бізде ол неге соншалықты қымбат екен, ол бізге әлі белгісіз. Елімізде экологиялық бекеттер бар, иә? Кез келген көлікті тоқтатып тексереді. Жалпы оның негізгі талаптары, мөлшері қандай болуы керек? Экологический постер бізде бар. Алматы қаласынан бұрыннан бері келе жатыр. Және де Астана қаласынан да былтырдан бастап сондай тексеріс жұмыстары байқалып келе жатыр. Оның сыртқа шығатын улы газдар ол көліктің евро класына, яғни жылына евростандартқа сәйкес келуінше белгіленеді. Жаңағы двигателі, дизель, турбодизель, газ болмаса, жанармай қозғалтқыш болса, соларға қарай бөлінеді. Олардың жалпы саны, мысалы, жаңа көліктерге алатын болсақ, 1,5%-дан аспау керек, 1,5%-дан. Газбен, бензинмен олар әртүрлі кейде тексеріледі, және де олардың тексеретін өзінің бір маңызды, біздің халыққа айта кететін жағдай, олар 7 градустан төмен кезде және де 35 градустан сыртқы температура жоғары кезде олар тексеруге құқылы емес. Осыны астын сызып қойып алдағы жаңалықтарда айтуға болады. Шетелден көлік алсам, жаңа көлік тізгіндесем дегендерге қандай кеңес бересіз осымен түйіндесек? Осыдан 2-3 жыл бұрын шамамен көлік тасып бастаған кезде шетелдерден біздің қазақ бауырлар шетелде әрбір машиниктер дейді, соларға жемтік болды. Армян елдеріне, Әзербайжан елдеріне,
Мынажакта биздин казак баурлар бар жыйнаган 4-5 миллионун бир орустун салдыраган көлүгүнөн сол жака барып жакшы ишетелдик маркалуу автокөлүк минем деп бүкүл акчалары менен барат. Бирок сол өңүрлөрдө өкүнүчкө орай башка элдин мошенниктерине жемтик болот. Сол кезде соган орай Казакстанда ашылган жакшы логистикалык компаниялар бар. Алданбоуна кеңеш берем негизи. Жакшы, Алишер Мырза, уақыт бөліп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге көп рахмет. Жұмысыңызға табыс тілеймін, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Біз 20-30 жыл пайдаланып келе жатқан ескі көлікке қатысты мәселе көтеріп жатырмыз. Мәселен, түзету коэффициентін қолдануды ұсындық. Яғни оларға жаңа автомобильге арналған ставка бойынша салық салынбайды. Сонымен қатар халыққа жүктемені азайтуға бағытталған басқа да ұсыныстарымыз бар. Тым қымбат көліктерге сән-салтанат салығы салынбақ. Осы арқылы салық жүктемесін қайта бөлу мүмкіндігі пысықталып жатыр. Ресми мәлімдеме жасауға әлі ерте, өйткені нақты шешім әлі қабылданған жоқ. Қаржы вице-министрі Ержан Біржанов. Экологтар мен полицейлер көліктен бөлінетін газ мөлшерін тексермек. Егер ауаны ластау шектен асса, автокөлікті пайдалану құқы шектеледі. Енді ескі көлікке тыйым салынып, оның экологияға зияны бар екен рас. Бірақ енді біз оған әлі жеткен жоқпыз. Осы уақытқа дейін сол ескі көлікпенен халықтардың бәрі жанын бағып келе жатыр. Таксовать етіп, өзінің семьясын алып жүріп, ал енді бізге осы уақытқа дейін ондай жағдай жасалған жоқ. Арзан көлік дегенге қол жетілген жоқ. Өзімде ескі көлікпен жүріп жатырмын қазір. Енді жағдай болса бізде алар едік, сол жағдай жоқ болған соң жүрміз міне ескі көлікпен. Тауып жүрген табысымыз осы, таксовать етеміз. Аратра. Енді шама жоқ қой бәріне бірдей алуға. Сол үшін соны заңды қайдан қарастырса деп ойлаймыз. Экология мәселесінің көтеріліп отырғаны жақсақ, бірақ оны шешу үшін алдымен көлік нарығындағы шырмауықша шырматылған мәселелерді тарқату керек дейді мамандар. Қазақстанға шетелден автокөлік әкелу үшін бірнеше төлем жасау керек азаматтар. Бірінші, көлік бағасының 12% құрайтын қосымша құн салығын төлеу керек. Екінші, автокөлік бағасының 15%-на тең мемлекеттік баж төлеу керек. Үшінші, сәйкестендіру сертификатын төлеу керек. Яки шетелден қандай автокөлік әкелсең де, олардың Қазақстандағы дилерлерінен сертификат алу шарт. Оның құны 60.000 теңгеден 140.000 теңгеге дейін. Төртінші, кедендік алым төлеу керек, шамамен 20.700 теңге. Бесінші, автокөліктің қозғалтқышының көлеміне қарай утил алым төлеу шарт. Ол 258.750 теңгеден басталып, қымбаттай береді. Қозғалтқыш көлемі 3-тен асса, 1.983.750 теңге төлеу керек біздің азамат. Оған қоса шамамен 350.000 теңге акциз төлеу керек. Бұл да соң емес. Әрі қарай автокөліктің шығарылған жылына қарай төлем бар. Первичка дейді. Депутаттың айтуынша, дәл осы кедергілердің кесірінен ел бюджеті қыруар қаржыдан қағылуда. Өйткені қазақстандықтар шетелден алған көліктерін алғашқы тіркеуі арзанға түсетін көршілес елдерге тіркейді екен. Мәселен, былтыр қаңтар-сәуір аралығында Қырғызстанға 41.000 автокөлік кірсе, көп замай соның біразы бізге өткен дейді. Қазақстанның ұлттық экономика министрлігінің мәліметінше, көлік салығынан қазынаға жыл сайын шамамен 80 миллиард теңге түседі. Бұдан да көп түсім болар еді. Өкінішке қарай экономикамызды еселеп, бюджет бүйірін бүлкілдетер бұл сала кедергілерден арылмай тұр. Мәселен, утиль алым Қазақстанға ғана байланып тұрған мәселе емес. Еуразиялық одақтың құрамында болған соң лашсыз талапқа көнетіндей жай бар. Бүгінге осы, келесі эфирде жүздескенше.